Жер астында қалған кеншілерді құтқару, зардап шеккен және қаза болған азаматтардың отбасыларына жан-жақты көмек көрсету кезек күттірмейтін міндет. Қарағанды облысына барған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев апат салдарын жою жөніндегі жедел штаб отырысында осылай деді. Жиынға қатысқан министрлер өз тарапынан қандай көмек көрсетілетінін баяндап берді. ArcelorMittal Теміртау Қазақстан тарихындағы ең нашар компания. Кәсіпорында бүгінге дейін басқарған басшылардың қолынан ештеңе келмейді. Елімізге 1995 жылы келген әлемдегі алпауыт компанияның жұмысын президенттің осы бір ауыз сөзімен сипаттауға болатын секілді. Төтенше жағдайлар министрлігі 2022 жылдың өзінде 2000-нан астам талаптардың бұзылғанын анықтаған. Нысаналы ығыл тарқатып айтады. Шахталар көмірдің емес өлімнің ордасына айналғандай. Қарағанды халқы бір жылда екінші рет қара жамылды. Тамызда ажал апанына 5 адам түссе, қазір ел аман, жұрт тұншта тағы 30-дан аса азаматтан айырылып қалдық. Жетім қалған балалар, жесір қалған аналар. Президент бұл жолда еңсес түскен елдің ортасынан табылды. Қасым-Жомарт Тоқаев кеншілердің отбасылары және туған туыстарына көңіл айтты. Шынменде бүгін орда толмас оқиға, қайғы, қасірет. Сондықтан мен жеке басымның атынан мемлекет басшысы ретінде баршаңызға көңіл айтамын. Бұл қасірет бәрі түсінемін. Апат болды. Апаттың кесірінен қаншама көп адам қаза тапты. ArcelorMittal әлемдегі алпауыт кәсіпорын болғанымен Қазақстан тарихындағы ең нашар компания. Бүгінге дейін басқарып келген басшының қолынан түк келмейді. Бұрындары ел ішінде ғана жүретін. Бұл сөзді бүгін президенттің өзі айтты. Осының өзі қазақ жерінде қалтасын толтырып, қалғанын ұмытқан шетелдік кәсіпорынның жауапкершіліктен жұрдай екенін аңғартса керек. Завтра будет объявлен день траура. Ертең бүкіл еліміз бойынша жалпыұлттық аза тұту күні жарияланады. Мен ArcelorMittal Теміртау компаниясымен инвестициялық ынтымақтастықты тоқтату жөнінде тапсырма бердім. Бұл мекеме үкіметпен және кәсіпорынмен ынтымақтастық тұрғысынан біздің тарихымыздағы ең нашар компания болды. Енді кәсіпорынның өзіне қатысты шаралар қабылдау туралы ойлануымыз керек. Басин Вадим Борисович деген азамат бар. Сіздер оны білесіздер. Ол бір кездері ArcelorMittal-да жұмыс істеген облыс әкімінің орынбасары болды. Мен оған қайтып келіп кәсіпорынды басқаруды тапсырамын. Кәсіпорынның қазіргі басшылығының қолынан ештеңе келмейді. Ал қазір жанын шүберекке түйіп жердің үстінен көмек қолын күтіп отырған кеншілерді құтқару қажет. Басты міндет осы. Қаза тапқандардың отбасыларына да жан-жақты көмек көрсету кезек күттірмейтін міндет. Президент арнайы қор ашып, қолдау жасаумен тікелей өзі айналысатынын айтты. Ең алдымен құтқару жұмыстары жүргізіледі. Екіншіден зардап шеккендер мен медициналық көмекке мұқтаж азаматтардың нақты санын анықтауымыз керек. Үшіншіден осы апаттан зардап шеккендердің барлығының отбасына материалдық көмек көрсетеміз. Егер қажет болса, арнайы қор ашамыз. Мұнымен өзім айналысамын. Мемлекет басшысы апат салдарын жою жөніндегі жедел штабтың отырысын өткізді. Төтенше жағдайлар министрі жұмыс барысын баяндады. Апат кезінде шахтада 252 адам болған, 206 қызметкер өз бетінше көтерілді. Қазіргі уақытта апатты құтқару жұмыстарына 10 бөлімше 55 таукен құтқарушы және 12 техника жұмылдырылды. Жұмыстар екі өндіру учаскесі аумағында жүргізілуде. Жаңа өрт ошақтары байқалмайды. Жұмыс тәулік бойы жалғасады. Жағдайға қаныққан президент іздестіру құтқару жұмыстарын күшейтілген режимде жалғастыруды тапсырды. Жаңа ғана азаматтар әр 10-15 минут сайын ақпарат беріп тұру мәселесін көтерді. Мүмкіндігінше қамтамасыз ету керек. Халықпен қарым-қатынас жасайтын бір өкіл болсын. Жұртшылықты ақпаратсыз қалдыруға болмайды. Бұл өте шетін әрі мүлдем жол беруге болмайтын мәселе. Біз күн түн демей соңына дейін күресуіміз керек. Кәсіпорынның акционерлері елден кетеді. Енді нысанды мемлекет меншігіне беру жөнінде жұмыстар жүріп жатыр. Премьер-министр соның жайын жеткізді. ArcelorMittal Теміртау компаниясының акционерлерімен алдын ала уағдаластыққа қол жеткізілді. Кәсіпорынның меншік құқығын Қазақстан Республикасының пайдасына беру жөніндегі келісімді рәсімдеу процесі аяқталуға жақын. Бірақ компаниямен келісім үзілсе де үн-түнсіз кете алмайды. Мойнына алған міндеттері қалады, соны өтейді. Әзірге барлық төлемді өтеу ArcelorMittal Теміртау компаниясына жүктеледі. Кәсіпорын ұжымдық шартқа сәйкес жылдық төлем тәуекелдерін төлеуге міндетті. ArcelorMittal Теміртау компаниясы жерлеу рәсімдеріне байланысты барлық шығынды және балаларды жоғарғы оқу орындарында оқытуды мойнына алуы тиіс. Жарылыстан жараланғандарға медициналық көмек жедел көрсетіліп жатыр. Түрлі деңгейде газдан уланғандар токсикология бөлімшесінде ем алуда. Дәрігерлер құрамы да толық. Жалпы науқастардың жағдайы да өзге де ақпарат халыққа дер кезінде жетіп тұруы тиіс деді президент.
принимайте решения на местах. Сіздердің міндеттеріңіз адамдармен тікелей жұмыс істеу, кездесу, сондай-ақ жедел топты қажетті құрал-жабдықтармен қамтамасыз ету. Бізге қазір қалыптасқан жағдайды түсіндіру керек. Ең бастысы шешім қабылдау үшін жұмыла жұмыс істейміз. Жергілікті әкімдік тиісті шешім қабылдасын. Кәсіпорынның сұраныстарына қарай қажет жағдайдың бәрін анықтаңыздар. Қазір қалғып мүлгіп жұмыс істеуге жол жоқ. Шапшаң қимылдап, жылдам шара қабылдап нәтиже шығару керек. Қасым Жомарт Тоқаев әркім өз міндетін атқарсын деп бас айтты. Үкіметтік комиссия барлық мәселені пысықтауға тиіс. Мен не істеу керек екенін айтам. Әркім өзіне қатысты жұмысты білет. Министрлер, басшылар өздерінің жұмыс тәсілдерін білу керек. Президент әр оқиға сайын келіп тапсырма береді деп күтіп отыруға болмайды. Вадим Борисович Басинге кәсіпорынды басқаруды өз қолына алуды тапсырамын. Кәсіпорынның басшы ауысқанымен атқарылар жұмыс шашетектен. Президент үкіметтік комиссияға өрттің себебін тергеуді әрі кінәлілерді жауапқа тартуды тапсырды. Нысаналы Ығыл, Рахат Мұқажанов, Жібек Жолы.